Енді тіл бардың тілден сақта, көз бардың көзін сақта. Астын көтеріңіз, әпше, бесіктің астын көтерсейші. Апасымыз болсын, бесікті жол берсін, артынан ере берсін, бәрі болсын, бесікті жарық сөйлей берсін. Мен өзім енем 16, 17, 18 болсаған құшақ көтерген кісі. Мына нағашы апасы пәленбай баланы дүниеге әкелтіріп, әйел балдарын тудырған нағашы апасы. Осы кісілердің мына қызыма жолын берсін, жаным, алтыным. Мынау асаба қызым, жаным, бауырым, сіз құсап беттен көрсін қызымыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менің қолым емес, Пипатма мамамның қолы, менің қолым емес, Айша биби анамның қолы, Домалақ анамның қолы. Айналайын Құдай қолдап, қорғап, мен негізі менің жолым емес, болсын, рахмет. Менде алдында үлкен абысындарым бар, ененің орнында отырсын деп, жаңағы солай өзі еттенген екен. Рахмет жаным, биіктен көрінсін, Кәусар қызым. Ал, неде? Бісміллә. Ал, жаным. Бопты, жаным. Құда қаласа Кәусар қызымыз ілімді, білімді болсын деген ниетпен басына Құран кітапты қойдыңыз, апа, имандыңыз. Әпше, асықпаңыз, әлі бесікті оңдаған жоқпыз. Мұның астына қойыңыз, апа, астына қойсаңыз. Біраз оқағаннан кейін, апа, бесік самағаныңызға, иә? Ал, енді бесікті оңдап алайық. Мен мамандығын басқайтты қосайшы. Ал, апа, оңға, оң десейші, өзіңіз қалайсыз. Сұрмасайшы, сұрмалыңыз. Мен тағы және қойыңыз. Оңға, оң. Тағы бір рет, және бір рет жасаңыз. Бәрекелді. Енді апа, айнадай тұнық болсын, тарақтай көрікті болсын деген ниетпен басына қойыңыз енді. Ал енді осында отқан баршаңызға тіштіма жұғысты болсын деп, алдымен артынан ұлдар ерсін деп 3 ұлды жіберіңіздер бізге. Апше орақтан саламыз, лектен саламыз. Артан саласыз, аласыз, артыңызда бала деп. Апа, жіберіңіз, тіштіма. Мені бір ұлға кетті, артынан ұл ерсін Құда қаласа. Бәрекелді, екінші жігітке беріңіз. Тіштіма.